ақысыңды бермей тұғын, ағайдың ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл бөлге ол тағылған саят шемес, тірі жан аяқ басып келді. Аққу менен баланы алыстаңдар, деді дағы шайын ішіп. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға. Еткен жансыз санасы жаратылған. Манағы тәуіп жалдың айтқан сөзін ұмытылып кетті ме санаттың? Өзі қасиетке қарайлаған, ол қатам қасиетке қалай ғана бармаймын, қалай барам, бара алмаймын. Жалғыз ұлдан артық па? Жалғандары, топан су басып кетсін қалғандары. Перізін сұрап несіне арман жатыр? Орнындеген жетім көл жоғалмақты, ортаймақты немесе жоғалмақты. Жағалауын жауыпты жасыл жалғыз, қасиетті аққулар оралмақты. Баурап алған ізгарман, Мұқағали мұңлы ақын заманының асаны, шынардайын бергеді жары өскен тастарды. Мұқағали ерекше ақын келбетіне сөз жетпес, азаттық пен отаншылдық, еркіндіктің символы. Ескерткіш, ашулы түргеге ерілтіп күлкіні, параққа сыр ашып, қаламмен үкілі, Аллаға әр күні бітпеген шүкір, о ата, мен сені сағынам дейді. Отыр біреу қалың ойға шырмалып, Алматының алаңында орталық. Саябақта алғыс айтқан қазаққа айта алмайды, жауап қайта ояды. Ол ескерткіш жыламайды, күлмейді. Саябақта серуендеп жүрмейді. Ақын деген атақ қашан алам деп сарыла болып аяқтайды. Шпеш таратылған, қара сазға ақын болып жаратылған, нағыз тұлға, нағыз шешен Мұқағали жүреседі ақиық танатынан. Мұқағали шу сазды, жасыл құрақ, зар кетеді өшпейтін алушыда.